Қазақстан Республикасы Конституция күні мерекесіне орай аймақ бойынша бірқатар әлеуметтік нысандар ашылып, пайдалануға берілді. Соның бірі мерке ауданында өнер мектебі және аудандық мәдениет үйі халықтың игіліне табысталды. Ашуларға аудан әкімі Жорабек Баубеков қатысып, жас өнерпаздарды мерекемен құттықтап, сәттілік тіледі. Құрманбек Жандарбеков атындағы өнер мектебімен 180 орынға арналған ауылдық мәдениет үйінің ашылу салтанатын толығырақ алдағы сюжеттен көріңіз. Аудандағы Құрманбек Жандарбеков атындағы өнер мектебіне жаңа ғимарат қажеттілігі аудан тұрғындарының біраз уақыттан бергі сұранысы болатын. Осыны ескерген аудан басшылығы биыл мәселені шешіп, жас өнерпаздарға жаңа ғимарат ашып берді. Біз ұстаз жұмыс жасайды. Біз бұрынғы Құрманбек Жандарбеков атындағы бірінші сынып мектебінен өнер мектебіне ауысып отырмыз. Және бізге қосымша топтар ашып отыр. Бұрынғы саз мектебінде 300 оқушы қабылдай алатын болсақ, біз бүгін мектебіміздің 1000 оқушыға дейін қабылдауға мүмкіншілігі бар. Бірақ та бүгінгі күнде біз 600 оқушы бірінші сыныпты қабылдап отырмыз. Айта кетейік, өнер мектебінде домбыра, қобыз, фортепиано, вокал, баян, аккордеон үйірмелері мен оқу кабинеттері жұмыс жасайды. Сондай-ақ, бұл күні Ойтал ауылдық округінде 180 орынға арналған ауылдық мәдениет үйі есігін айқара ашты. Аталған мәдениет ошағы ол ел бесігі бағдарламасы аясында бой көтерген. Жаһандану заманында қосымша білім берудің маңызы өте зор. Себебі мектептен, балалардың мектептен алған базалық білімін жан-жақты жетілдіруде, олардың бос уақытын тиімді пайдалануға, шығармашылыққа, өнерге баулу мақсатында осы қосымша білім беру мекемелерінің өрісін кеңейту қазіргі негізгі білім беру жүйесінің міндеті болып табылады. Бұл да көптен күткен қуаныш болғандықтан ашылу рәсіміне ауыл жұрты көптеп жиналды. Қуанышпен ортақтасуға келген аудан әкімі тұрғындарды мерекемен құттықтап, ізгі тілегін арнаса, ауыл ақсақалдары батасын беріп, алғыстарын жеткізді. Жансая Шамбулатқызы, Еркін Жасыбаев, Айқын Ақпарат, Мерке ауданынан.